көршің жақсы болса саяң. Астана әуежайынан солтүстіктегі көршіміз Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинді күтіп алды осы аптада. 400 кәсіпкерін ертіп келген құрметті мейманмен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада кездесті. Биылдыққа 8-ші рет бас қосып отырған екі ел басшысы Қазақстан мен Ресейдің серіктестігін, ынтымақтастығын талқылады. Как мы тогда договорились в Сочи, и наше правительство хорошо поработали, 900 бизнесменов с обеих сторон будет встречаться сегодня, и около 40 совместных договоренностей общим объемом более 20 миллиардов долларов. Мы шыны керек, біз барлық салаларда өзара байланыс орнатып отырмыз. Кейбір мәселелердің де бар екенін жақсы білеміз. Дегенмен оның да объективті себептері бар. Содан өзара сауда сатықтың көрсеткіші де өзгерді. Оны да шешудің жолдарын іздеу керек. Владимир Владимирович айтып отырған сауда саттық көрсеткішіндегі өзгеріс мынау. Яғни дағдарысқа дейін екел арасындағы тауар айналымы 20 миллиард көк қағазды құрағанды. Қазір бұл миллиардтар 30%-ға азайған. Себеп көп, ең бастысы сыртқы ахуал. Санкцияның салдары биржадағы тауар бағасының төмендеуі. Алайда айтылған жағдаяттар қос мемлекеттің еңсесін түсір алмайды. Мәселен, Ресей мен Қазақстанның бірлескен 6000 кәсіпорны бар. Онда өндірген тауарды сататын жаңа нарық және бар. Ол Евразиялық экономикалық одақ. Бұл еркін сауда аймағына қызығушылар жетерлік. Вьетнаммен келісім жүріп жатыр. Қытай, Оңтүстік Корея, Сингапур, Үндістан, Египет, Иран да шет қалмайтындарын жеткізуде. Айтылған жайттар Қазақстан мен Ресей кәсіпкерлерінің форумында кең талқыланды. Толығырақ Мұхтар Ыбырайым әңгімелейді. Бизнес-форумға екі елдің мыңға тарта кәсіпкері жиналды. Мұндай көлемде бас қоспағалы біраз. Ауқымды жиын деуге болады. Айтылған мәселе де ауқымды. Сауда-саттықты ұлғайту назарда. Бұл орайда инвестициялық әріптестіктің бәсі басым. Осы күнге дейін Ресей Қазақстан экономикасына 9 миллиард доллар қаражат құйған, ал біздің салғанымыз 3 миллиард. Вкладывая в экономику Казахстана, российский бизнес будет находиться почти домашних для себя условиях. Мы это сделаем. Я хочу отступить и сказать, что экономика России, мы сознаем, насколько больше по объему и технологическому опыту, чем Казахстан. Мы, Казахстан, выбираемся из определенного нам положения в бывшем союзе сырьевой экономики. Тем ценнее, незабываемое будет сейчас поддержка и помощь российского бизнеса, нашей работы по индустриализации Казахстана и инфраструктурным проектам. Ресей бизнесін Қазақстанда қызықтыратын дүниелер аз емес. Салық жүйесі инвесторларға арналған жеңілдіктердің өзі бір төбе. Қазір елімізде Ресей капиталының қатысуымен 6500 кәсіпорын жемісті жұмыс істейді. Қос тарап бір кеңістікке өтсе де шекарадағы кедергілер жойылатын емес. Бақандай 400 тармақ. Біздің тарап кәсіпкерлерге кедергі келтіретін мемлекеттік органдардың рейтингін жасап жауапқа тартуды ұсынды. Осы реестрлер бойынша нақты жол картасы қабылдану керек. Оған жауапты әр жақтан мемлекеттік органдардың басшылары, немесе үкіметте істейтін вице-премьер орындағымен бекітілу керек. Жыл сайын егер ол орындалмаса, сол мемлекеттік органдарға, шенеуніктерге меніңше жазасы берілу керек. Әйтпесе біз жылдан жылға бұл мәселені айтып келатымыз, бірақ оның кедергілерінің саны төмендейтін емес. Қазақстан 6000 тонна ет тасымалдауға ниетті. Алайда іргелес жатқан елде 36 ветеринарлық тексеру бекеті бар. Алкоголь саудасы да қызу деп айтуға келмейді. Отандық өндірушілердің тауарлары Ресейде жоқтың қасы. Керісінше, Қазақстан сөрелерінде орыстың арақ шарабы самсап тұр. Здесь барьеры, они чисто технические. Мұнда тек техникалық кедергілер ғана бар, немесе өнімнің сапасын дәлелдеу керек. Бұдан бөлек акциз төленеді, онда баға шарықтай түседі. Сөйтіп бәсекелестік төмендейді. Автомобиль экспорты бойынша да отандық өндірушілер әзірге мақтана алмайды. Ресей дүние жүзі сауда ұйымына кіргелі қазақстандық өндірушілер утилизациялық жиын терім төлеуге міндетті. Біздің елдің де талаптары дәл сондай, бірақ өз өндірушілеріне Ресей шығынның орнын толтыру үшін мемлекеттік субсидиялар енгізген. Контракты подписаны, люди. Келісімдер жасалып, Ресей тарапы көліктерді күтіп жүр, бірақ негізгі кедергілер бойынша әлі жұмыстар жүргізілуде.
Бұл тосқауылдардың бер жағы ғана. Арада инфрақұрылымдық кедергілер тағы бар. Қазақстан Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолының шекарадағы тармағын аяқтап қойса, Ресейде әлі жол жоқ. Көршілеріміз мұндай шектеулерді жоюға мүдделі екенін жасырмады. Көптеген негізгі мәселелерді ертеде шешіп тастаған сияқты едік. Ол тауар тасымалына қатысты инфрақұрылым ахуалы. Шекарадан өтуге мүмкіндік беретін қарапайым мәселе. Алайда шектеулер әлі қалып отыр. Бұл инфрақұрылымдық шектеулер. Қазақстан тарапы өз жерінде жол салды. Ал біздің жақта әзірге жол жоқ. Өткізу бекеттерде біздің мүмкіндіктерімізді шектеп отыр. Алдағы уақытта өзара сауда жасау жеңілдей түседі. Бұл орайда Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путиннің пікірі бір жерден табылды. Жыл соңына дейін кедендік заңнамалар сүзгіден өтіп, бір кеңістіктегі кәсіпкерлер үшін ортақ мүмкіндіктерге жол ашылады. Стратегическая задача предоставит предприятиям возможность свободной конкуренции на пространстве Евразии. Этому будет способствовать дальнейшая унификация наших законодательств. В текущем году завершится подготовка нового таможенного кодекса Евразии. Он значительно упростит все таможенные процедуры между нашими странами. В торговле с третьими странами применяются единые меры нетарифного регулирования. Достигнута договоренность о последовательном и поэтапном создании единого транспортного пространства. Бұл ережелер қабылданған соң екі елде де бірлескен жобаларды жүзеге асыру артатын анық. Кәсіпкерлер 3 миллиард долларды құрайтын 60-қа жуық келісім жасады. Бұдан бөлек күн тәртібінде 20 миллиард долларды құрайтын тағы 60 жоба бар. Оларда кезек күттірмес. Бастысы тараптар сыртқы факторлардың әсерінен бәсеңдеп бара жатқан сауда айналымына серпін бермек. Былтыр алыс-беріс 15 миллиард доллар шамасында болды. 45 шаралардың ішінде 27 нақты жоба белгіленген инвестициялық жобалар. Соның ішінде мен қазір ғана айта кеттім. Азия авто деген Өскеменде заводын машина жасауды көлемін көбейту және Ибрахим компанияның жобалар. Екі елдің экономикалары өзара тығыз байланысып жатыр. Сондықтан бірлескен шаралар қабылдауда жедел болуымыз керек. Пікір алмасып, жаңа идеялармен бөлісіп, әрі қарай талқылау қажет. Дағдарысқа байланысты бірқатар салалар ақсаңдап қалғаны рас. Соның бәрін жандандыруға әрекет етеміз. Қос тараптың бастамалары бұнымен біткен жоқ. Еліміздің кәсіпкерлері әріптестерін бизнесмендердің ортақ кооперациясын құруға шақырды. Яғни, екі мемлекет әлеуеттерін біріктіріп, үшінші елдің нарығына шығу арқылы экономиканы қысқа мерзімде еселеуге болады дейді. Мұхтар Ыбырайым, Жұрағат Баман, Айдос Меделбек, Жетігін, президент телерадио кешенінің көмегімен.